Біз енді қазақ деген ел қай кезде де дәрежеге емес дәстүрге бағынған еліміз ғой. Мәртебесін төрдеп білген, ізеттілігін келіннен таныған, татулығын абысынан тапқан, қызын арға, ұлын нарға балаған. Дастарханның кеңдігін байтақ даласымен өлшесе, өткірлігін қылышқа, намысын найынзаға теңеген ел. Келін кедай туғандар, ағайын бауыр ұландар, ата-енесін қуантып, көрімдігін сұраңдар. Той түндігі ашылсын, қорт бауырсақ шашылсын, бір-біріне мынау жұрт көрімдігін асырсын. Салдыңыз, 4000 теңге ұтылдыңыз, 1000 теңге алдыңыз. Оңбай жығылып қапты. Сөйтсем мақтанып тұрған нағашысы айтады дейді, қап айналайын, ай тұқымына тартпай қоймай деген бәрібір де. Екі жастың арқасы! От души ма? От души. Ішіңнен қап шешең деп тұрған жоқсың ба?